Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, саламатсыздар ма, қарсыластар! Бүгінгі сайысқа қош келдіңіздер. Және де біздің тобымыздың аты «Шұғыла». «Шұғыла» тобының постерін қорғауды қабыл етіңіздер. Және де «Абай мен үшін кім?» тақырыбына байланысты, Абай қазақ халқына қараңғыда жарық болған күн, жұлдыз бейнесінде постерімізде сипаттадық. Қазақ даласының, қазақ халқының ұлы тұлғасы, біз үшін өмірге бағыт бағдар берген, қазақ халқының данасы. Ары қарап Абай баламыз, «Абай мен үшін кім» тақырыбында сөз қозғаса. Бұл бірінші турдың тақырыбы «Абай мен үшін кім?». Бірінші кезекте Абай мен үшін бұл қазақтың ұлы ақыны. Себебі осы Абай Құнанбаев атамыз осы қазіргі қазақ әдебиетінің басты сәулеткерлерінің бірі деп айтсақ, қателеспеймін деген ойдамын. Осы Абайдың жолын қуған көптеген ақын жазушыларымыз бар, мысалы, Шәкәрім Құдайберді, Мұхтар Әуезов сынды көптеген жазушылар бар. Және одан кейін аудармашы және Абай